2021 жылдың шілде айында Аягөз Майлышат Шорға атты тарихи танымдық экспедиция ұйымдастырған болатынбыз. Осы экспедицияға тарихшылар, өлкетанушылар, тарихқа жанашыр азаматтар қолдау білдіріп, ортақ ұйымдастырып, біраз жерді қарап өттік. Сонда мынау Бұқар жыраудың Ақшәуліге қос тігіп, ауыр қол жинап алғызып, қалмаққа ойран салғызып, Қабанбай мен Бөгенбай деп айтатын жырындағы тарихи орынды көп адамдар біле бермейді. Бұл Ақшәулі Аягөз ауданының Ақшәулі дейтін, Мыңбұлақ дейтін ауылдары бар. Сол Ақшәулі ауылының арғы жағындағы Ақшәулі тауы, Тарбағатай жоталары бас жағы. Сол Ақшәуліге Абылай хан, Үмбетей жырау, Бұқар жырау, Қабанбай батыр, Бөгенбай батыр қол бастап келіп, ордасын тіккен екен. Сол жер Қосқонған аталып қалған. Осы уақытқа дейін көп адамдар біле бермейді. Сол Қосқонғанға барсақ, ол жерде бұлақ бар екен. Ар жағында Қарақол өзені ағып шығады екен. Міне тамаша белуардан шөп өскен жайлау керемет жер. Осында қазақ хандығының әскері келіп бекініп, қалмақтармен соңғы шайқас 1754-55 жылдар шамасында өткен. Мақсат қазақ батырларының қазақ жерін азат ету, жауды қуып шығу, атақонысқа қайтадан халықты оралту мақсаты болған. Осы Ақшәуліден басталған, Қосқонғаннан басталған жорық Майлышат арасында бекінген. Ол жерде Майлышат, Қабанбай шаты, Бөгенбай шаты, Боранбай шаты деген 4 қолбасшының шаты бар. Сонда Қабанбайды оң жағына орналастырса, Бөгенбайды сол жағына орналастырса, ортасына Майлы батырды орналастырған екен. Сол қолбасшылардың бекінген шатқал таудың жарғабақтарының етегі сол Қабанбай шаты, Майлы шаты, Боранбай шаты, Бөгенбай шаты деп аталып қойған. Міне осы жерлерде әскер барып қалмақтармен тірескен уақытта шығын болған сарбаздардың бейіттері мен қорымдары бар, және таңбалар да бар екен. Бұл жерде 300-дің таңбалары байқалады, себебі сол үлкен қолбасшы Қабанбай Бөгенбайлардың, Абылай хандардың шақыртуымен қаншама әскер келіп, осы жерде шамамен енді жоқ дегенде 15 мың әскер келген болу керек. Өйткені екі аралық Қабанбай шаты мен Бөгенбай шатының арасы 60 шақырым қашықтық, ортасында Майлышат жатыр. Сонда 3-9 деген әскери жаңағы стратегиялық тактиканы қолданған. Сол 3 жақтан 3 қолбасшыны бастатып жіберіп, оның соңында мына Боранбай шаты тұр. Сол Боранбай шатында Боранбай би, Төбет би, Ақтанберді жырау және басқалары осы жерден жаңағы барлық майдан даласын бақылап, осындай жаңағы тылын мықтап отырған. Сол жорықтарда батыр бабаларымыз тіресе отырып шайқасқан жерлерінде қандай да бір белгі бар ма, ол жерде шайқас болғандығы рас па, бұрынғы ақсақалдардың айтып отырған дұрысқа келе ме деген мақсатта Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығында зерттеп қарап шыққан едік. 2021 жылы сонда расында да ол жерде шайқастың өткендігі рас екен. 300-ден қатысқан батырлардың кейбіреулердің таңбалары байқалады. Қорымдар біркелкі жерленген, тас үйіліп, жаңағы сол заманға тән қорымдар бар. Ары қарай біз шыққан кезде мынау бөрті ұстаған жартасы деген ерекше бір табиғи жаратылыс бар. Сол жаратылысты көне көз ақсақалдардың айтуы бойынша Қабанбай батыр әскерімен жорықты бартқан кезде сол 500 метр биіктіктегі жартастың үстіне шығып, тегіс даланы қараған деген қарауыл жасап әңгіме жеткен екен. Соны ақсақалдардан естіп, барып төбесіне шыққанда да расында 20-30 шақырымға дейін еркін кеңістіктегі бүкіл жер көрініп тұрды. Содан кейін ары қарай Шорғаға қарай аттандық. Сол Шорға шайқасы өткен. Бұл енді Құрбанғали халидтің жазбасында бар. 80 күндік Шорғаның шайқасы дейді. Онда Бұқар жырау, Сұртай ақындар қатысқан екен. Міне сол өлең жыр болып ерліктері бертін Кәрібай Таңатарұлына жетіп, Кәрібай Таңатарұл соны Шорғаның 80 күндік шайқасында қандай батырлардың кеп қатысқандығын жырға жаңа Бұқардан жеткен, Сұртай ақыннан жеткен деректерді жеткізіп кеткен. Міне осында Шорғаның 80 күндік шайқасының стратегиялық жоспары Қалбатаудың етегінде
Толағай деген тау бар. Сол Толағай тауында қалбаның ішінен қалмақтарды қуып шыққаннан кейін Абылайдың ордасы тігіліп, осы Шорға шайқасының стратегиялық жоспар жасалған. Сол кезде Қабанбай батыр мен Бөгенбай батырдың пікірі екіге жарылып, кәдімгідей жаңағы дау туғызған. Сонда Бөгенбай батыр айтады, мынау Үржар Еміл жаққа өтіп, қойттарды шауып алайық дейді. Қабанбай батыр айтады, жоқ, ол жақ ерте. Мынау солтүстік Тарбағатайдағы жатқан торғауыттарды бірінші шабайық, сонан кейін олар ешқайда қашпас, сосын Үржар Емілге Тарбағатайдың арғы жонын асамыз дейді. Сөйтіп тұрған кезде Бұқар жырау ара түсіп, жаңағы дау ары қарай ушықпасын деп, бірінші Қабанбай тыңдаңдар, осы стратегиялық жоспар дұрыс. Бірінші қалмақтардың торғауыт, солтүстік Тарбағатай бетіндегі қалмақтарды қуалап, жерді тазалап, азаттық соғысын ары қарай жүргізу керек. Одан кейін барып Үржар Емілге жаңағы шыққан дұрыс деген шешім, тоқтам жасалады хан кеңесінде. Сөйтіп 80 күндік Шорғаның шайқасы басталады. 80 күндік Шорғаның шайқасы, мынау Ақмектеп Шорға жазығы деген жазық бар, Боғас бекеті деген бекет бар. Сол жерден басталып, ары қарай Қой маңырақ, Қозы маңырақ дейді. Оны да Үмбетей жырау кезінде барғандығын айтып кеткен. Мына Абыралы, Шыңғыстау, Қой маңырақ, Қозы маңырақ бәрі толған қалың қалмақ дейді. Міне осы жерде қалмақтың кезінде басып мекендеп жатқан жері болатын. Соны қазақ даласын, ата жұртты азат ету мақсатында батыр бабаларымыз тіресе отырып, Қандысу аталып қалуда сол Ақжардың жерінде Қандысуды аяғып, сол жерде шайқас болған жерлерде өзеннің жағасында да қорымдар бар. Маңырақ тауының бөктер биігіне де құрметпен қойылған шейіт болған сарбаздардың қорымдары бар. Ары қарай сол Қандысу Шіліктіге ұласып кетеді. Сол Шілікті жазығында да шайқас болған. Ары қарай Көртөбе деген жер бар. Сол Көртөбе Шағанобаға жетпей берірек. Ол жерде де 300-дің әскерінің қорымы бар, шығын болған. Ары қарай Шағаноба деген бұл үлкен оба. Сол жерде қалмақтың Шаған батыры қазақ батырларының қолынан қаза тапқан екен, сондықтан Шағаноба аталып қалған. Мына жағынан оңтүстіктен келіп Тарбағатай тауы бітеді дағы, солтүстігінен Сауыр тауы басталып кетеді. Екі ортасы Жоңғар қақпасы сияқты ашық жер. Міне осы жерден Жоңғар қақпасынан және осы Сауыр тауы мен Тарбағатайдың арасындағы ашық жер Шағанобадан кірген жорықта. Қайтадан қуып шығарған кезде де осы Сауыр тауы мен Тарбағатайдың арасындағы Шағаноба қақпасынан ары қарай шығарған екен. 80 күндік Шорғаның шайқасы сол Боғас бекеті мен Ақмектептен басталып, соңы Шағанобамен аяқталған. Міне осы жорықтың ізін Тарбағатайдың басынан аяғына дейін 1240 шақырым жүре отырып, экспедицияны қарап, зерттеу жұмыстарын жасап, оның қорытындысын мақала ретінде тарих порталына жарияладық. Басқа да аудандық, облыстық газеттерге шығарған болатынбыз. Халық ел танысып, өлкенің тарихын, жалпы қазақ батырларының ерлігімен халық танысып, барлығы хабардар сол кезде болған болатын. Міне осы экспедицияны қолдап қол ұшын берген азаматтарға да алғыс айтамыз. Осы экспедицияны Аягөз Майшат Шорғаны негізінен қолдаған Ер Қаптағай қоғамдық бірлестігінің төрағасы сол кездегі Ғұсман Шалабаев деген азамат. Онан кейін Аягөз ауданының меценаты, мәслихат депутаты Нұрланбек Тоқтабаев деген азамат. Тарихқа жанашыр адамдар осы экспедицияны жүзеге асуына көмектесті. Онан кейін Аягөз ауданының әкімдігі, Тарбағатай ауылы, Шыңғыржа ауылы, жаңағы Ақшаулы ауылының әкімдері де қарсы алып, тарихи жерлерге жол бастап, біздер шығарып салып отырған болатын. Одан кейін мынау Тарбағатай ауданының әкімдері мен ауыл әкімдері барлығы өре түрегеліп көмектесіп, сол тарихи жерлерде ауылда осы күнге дейін өмір сүріп келатқан 70-80 асыққан қариялармен әңгімелесіп, сол тарихи жерлердің атауларын сұраған болатынбыз. Сонда мысалы қазіргі Ақсуат ауданының Қызылкесік ауылында тұратын ақсақалдардан екі-үшеуімен сөйлескенбіз. Сондықта Доланқараның жазығы бар екендігін, Қандышоқының бар екендігін, Қубасаттың кезеңінің бар екендігін, сол жерде Бөгенбай шаты, Боранбай шаты, Қабанбай шаты дегеннің рас екендігін, ертеден жеткен сол тарихи орындар екендігін ол кісілер бізге айтып берген болатын. Соның барлығын қарап шыққаннан кейін сол жүйелеп ғылыми тұрғыда мақала жариялаған едік.